Заттардың формулалары және химиялық реакция теңдеулері. Сабақтың тақырыбы – химиялық реакциялардың типтері. Сабақтың мақсаты – бастапқы және түзілген заттардың саны мен құрамы бойынша химиялық реакцияларды жүктеу. Жаңа тақырыбымызды бастамас бұрын, өткен сабақты бауырсақ ертегісі желісінде еске түсіріп көрейік. Бауырсық кемпірмен шалдан қашып кетті. Ол жолда түрлі қызықты оқиғаларды басынан өткерді. Бауырсаққа алдымен қоян кез болды. Бауырсақ қосылыста бір және екі валентілі көрсететін металдарды себетке салуға көмектесші. Мырыштың валентілігі 2. Бұл жерде тағы қандай металдар 2 және 1 валентілікті көрсетеді. Барий 2 валентілікті көрсетеді. Литийдің валентілігі 1 болып табылады. Келесі, бауырсақ ары қарай жүре берді. Бір уақытта алдынан аю шықты. Бауырсақ, қате формулаларды алып таста. Біз валентілігі бойынша қате жазылған формуланы алуымыз керек. Бізде P2O. Осы формула қате болып табылады. Себебі, бұл жерде фосфордың валентілігі бойынша формула дұрыс құрастырылмаған. Дұрыс. Келесі бізде формуламыз алюминий 2О. Дұрыс формуласы алюминий 2О3 болу керек. Себебі алюминийдің валентілігі 3 валентілік. Келесі бізде қате формула кальций хлориді. Тұзының формуласы мұнда кальцийдің валентілігі дұрыс көрсетілмеген. Қалған формулаларды тексеріп шығатын болсақ, бізге дұрыс көрсетіліп тұрған сияқты. Келесі тапсырма. Бауырсақ сапарын жалғастыра берді. Енді оған қасқыры кез болды. Бауырсақ металдардың валентілігін дұрыс орналастыр. Литий хлориді тұзындағы литийдің валентілігі 2 немесе 1. Қайсы валентілік дұрыс болып табылады? Әрине, литийдің валентілігі 1 болып табылады. Кальций сульфаты тұзындағы кальцийдің валентілігі бізде әрине бұл 2 валентілікті көрсетеді. Алюминий хлориді формуласында алюминийдің валентілігі 3 болып табылса, калий сульфидінде калийдің валентілігі 1 болып табылады. Химиялық реакциялардың мәні заттардың бір-біріне айналуында. Бастапқы заттар ыдырайды және жаңа өнімдер түзіледі. Бастапқы заттар мен өнімдердің саны және құрамдары өзгереді. Осындай өзгерістер химиялық реакциялардың жіктелуіне негіз болады. Бастапқы заттардың және өнімдердің сандары мен табиғатына байланысты химиялық реакцияны 4 типке бөлеміз. Біз қазір осы химиялық реакциялардың типтерін жеке-жеке сіздермен қарастырып көрейік. Біріншісі – қосылу реакциясы. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз – химиялық реакцияның типтері. Екі немесе одан да көп заттардан бір күрделі зат түзілетін реакция – қосылу реакциясы деп аталады. Біздің мына бейне жазбамызда магнийдің оттекпен реакциясы көрсетілген. Магний оттекпен әрекеттескен кезде магний оксиді түзіледі. Бұл қосылу реакциясы арқылы жүзеге асады. Реакция барысында өте күшті жарқыл шығады, сондықтан бұл реакцияны ертеректе қараңғы бөлмеде суретке түсіру үшін пайдаланған болатын. Бір күрделі зат айырылып, нәтижесінде бірнеше жай немесе күрделі заттар түзілетін реакцияны айырылу реакциясы деп атайды. Бұл біздің сутек пероксидінің айырылу реакциясында байқауға болады. Сутек пероксиді ыдыраған кезде су молекуласына және оттек газына айырылатынын бейне жазбадан көруге болады. Орынбасу реакциясы дегеніміз жай және күрделі заттар әрекеттесіп, жай зат атомдары күрделі зат құрамындағы бір элементтің орнын баса жүретін реакцияны айтамыз. Бұл біздің мысалымызда темірдің мыс сульфаты ерітіндісімен әрекеттесуі нәтижесінде темір сульфаты және мыс түзілетінін байқауға болады. Алмасу реакциясы дегеніміз екі күрделі заттың құрам бөліктерінің алмасу арқылы жүретін реакцияны айтамыз. Натрий гидроксидіне тұз қышқылы ерітіндісін тамызатын болсақ, нәтижесінде натрий хлориді және су молекуласы түзіледі.
Сіздерге мынандай тапсырма берілген. Берілген теңдеулерді сызба нұсқаны негізге ала отырып, реакция типіне қарай жіктеңіз. Бізде бірінші сызба нұсқада қосылу реакциясы сызба нұсқасы берілген. Біз мына берілген реакциялардағы осы сызба нұсқаға қайта сәйкес келетінін анықтаймыз. Көміртектің оттекпен қосылу реакциясы бұл көміртектің 4 валентті оксидінің түзілуі қосылу реакциясына жатады. Мырыштың тұз қышқылымен реакциясы орын басу реакциясына жатады. Кальций карбонатының айырылу реакциясына жатады. Барий хлоридінің күкірт қышқылымен әрекеттесуі алмасу реакциясына жатады. Пром гидроксидінің айырылу реакциясына жатады. Және мыстың гидраргирум хлоридінімен әрекеттесуі ол орын басу реакциясына жатса, кальцийдің хлормен әрекеттесуі қосылу реакциясына жатады. Сұрақ белгісінің орнына тиісті элементті жазыңыз және оны теңестіру керек. Күкірт қандай затпен әрекеттескен кезде нәтижесінде мырыш сульфиді түзіледі. Сұрақ белгісінің орнына біз мырыш атомын жазсақ болады. Күкірт сутек түзілу үшін күкіртпен сутек әрекеттесуі керек. Келесі де күкірт оттекпен әрекеттесу керек. Және күкірт калиймен әрекеттесу керек. Бұнда калий мен күкірттің валентіліктері ескеріліп, формуласы құрастырылуы керек. Сіздерге мынадай үй тапсырмасы беріледі. Реакция теңдеуін аяқтап, теңестіріңіз және реакция типтеріне жіктеңіз. Назар салғандарыңызға рахмет.